Мен сендерге бір хабарландыру айтқым келіп отыр. Жаманы да бар, и жақсы да бар. Біріншісі жаманнан бастайық. Менің видеоларыма соңғы кезде сары доллар беріп тастап жатыр. Неге екенін білмеймін. Менің видеоларымда ешқандай да нарушение жоқ. Барлығы әдемі, өздерің білесіңдер. Но YouTube көре алмайды ма білмеймін, әйтеуір сары долларды беріп тастайды. Ал если сары доллар сенің видеоңа берілсе, сенің активностің қатты түсіп қалады. Сені күнде қарап жүрген адамдарға сенің видеоңды көрсетпей, оларға оповещение бармай сөйтіп бастайды. Сары доллардың жамандығы сондай. Енді сендердің көмек керек. Ол сары долларды кетіріп тастауымызға болады. Главный осы видеоға алдағы шығатын видеолардың барлығына комментарияларды, лайктарды мамалатып жасайық. Бір адам 10 комментариядан жазса, вообще керемет болып кетеді. И соның арқасында біздің видеоларымыз рекомендацияға шығып бастайды. Еще каналға да жазылуға да ұмытып кетпеңдер. Ол да активностьті өте қатты көтереді. И колокольчикті де басып кетіңдер. Енді жақсы хабарландыруға келейік. Енді аптада 2 видеодан или 3 видеодан шығаратын болам. Мына видеоны да өздерің байқағандарыңыздай тез шығардым. Егер де сендерге менің видеоларым ұнайтын болса, білесіңдер ғой не істеу керек екенін. Поэтому келесі видеоны күтіңдер. Ол да 2-3 күннен кейін шығу мүмкін. Өзіңнің ойнап жүрген ойындарыңнан әдемі скиндер алғың келетін болса, онда саған Loot Farm-ға бару керек. Ол жақта сені көптеген скиндер күтіп тұр. Ол жақта сен өзіңнің скиндеріңнен жақсы скинге обмен жасай аласың, и оны сата аласың да, и сатып ала аласың да. Еще сен ол жақта 5% бонус күтіп тұр. Loot Farm-мен бірге бол. Соңғы шыққан видеоның жалғасы бол. Арасынан 1-2 күн өткеннен кейін кірдім. Алдыңғы видеодағы болған осы жер барлықтарыңыздың естеріңде шығар. Вы чё, пацаны? Эки ойдан шықты? Мына жерде сендер емес, мен де түсінбей қалдым. Аналар қалай тез шыққанын. И потом, растың обновлениесін қарағанымда, ноуидан автофургон шығарыпты. И еще оның ішін өзіңнің үйің сияқты қылып жасап алуға болады. Оның ішінде 2 адамға арналған спальник и сундуктар болады. Эй, дәл осыны көріп, мен де қызығып кеттім. Дәл осыған бір контент шығарып көрейінші дедім. Өзіме осындай машина жасайым, и осының ішінде өмір сүретін болам, өзімнің үйімде гаражка болады, и еще осымен жүріп барлық үйді рейдететін боламыз. Менің ойымша әдемі контент шығатын сияқты. Серверге кірген кезде картаны қарап отырып, қай жаққа тұратынымды қарадым. И картаның үстінде очистное сооружение и супермаркет жақта бір кішкентай әдемі жер бар екен. Вот сол жаққа қарата барып, жаймен үйімді құрастырайын дедім. И баратқанымда жолдан бір генетитіп қалған үйді кездестірдім. Оның ішінен өзіме будущем керек луттарды тауып алдым. Так, так, так. Ана жерде ниндзя бір маска тауып алдық. И мына жерде бір генетитіп отырған үй бар. Үшінші жүрсәкпен. Шкафы полностью жоқ мына жерде деген. Ага. Ала аламыз ғой, да? Да, ала аламыз. Екінші этажына шығамыз ба? Ол екінші этажында ештеңе жоқ. Верстак көтеріп аламыз, нормально. Охо-хо-хо-хо, шеда мана шеда. Оу, мэн. Оу, мен, ема. Так, так, так. Ха-ха. Как будто, да, как будто. Лидинг ішіндегі заттар мен үшін дайындалып тұрған сияқты как бы. Так, мына жақта енді біз бәрі заттарды алып кете алмаймыз, но бірақ енді начальный заттар бізге әрине керек болады енді. Так, главный верстакты алдық. Мыналарды рекатет тастап, порох пен сера мен порох шығатын шығар мыналардан деген рекат етсек. Так. Ну енді бүкіл компоненттерді перерабочик лақтырып тастадым, 216 скраб, и еще мына жерден деген порох, но для начала қазір керек болады, қазір бізге керек болады обязательно. Так, мына заттардың барлығын лақтырамыз, самый нужный заттарды аламыз да, мына жерден просто фокус болып кету керек маған деген. Осы айналаға да тұрғым келіп отыр, или осы айналаға тұрғым келіп отыр. Просто жаңа мен мына жақта перерабочик лақтырып отқанда үстімнен бір коптер ұшып кетті, осы жаққа қарата да. Менің ойымша сол коптермен жүрген адамдар осы қапталдарды тұруда мүмкін, енді как бы бұл дуо сервер. И дуо сервер болғандықтан бұл жерде 2 адам, мен жалғыз өзім соло. Жалғыз өзіме кішкене чуть-чуть қиындау болуы мүмкін. Мына қаздарға қарсы тұру. Ну сонда да стараться етеміз әрине. Ох, блин.
Это что, аирдроп? Опана. Аирдроп, да? Ага. Кайф, кайф, кайф. Оо, найс, найс. Назаттарды алып кете алмайм енді. Өкінішке орай. Нормально. Тағы да скрап. Машинаға отырып кетуге болады. Берсе міне, осындай машина керек қой бізге деген. Біздің жасайын деп отырған, өзімнің жасайын деп отырған контентіме осындай бір машина керек. И машина гараж керек маған да. И потом содан кейін машинаның запчастары аяқта тұрады. Не, прочее, міне. Осы затты модуль для автофургона. Осыны скрафт етеміз. И біздің үйіміз машинаның ішінде болады. Бүкіл карта бойынша, кәм оружиемен, спальникпен, былай-былай қатырып жүре берсек те болады десем болады, кәм бар ма? Просто мен вообще идеально сияқты. Ну, дәл осы жерге де үй құрастырып тастай берсем болады негізінде. Очень хорошо, очень хорошо. Найс, үй салынды. Просто идеально. Мына жерге үшінші верст сақ қоямыз. Сықытып тұрып. Опана. И оның астына обязательно ящик. И жаймен ящиктерді қойып бастау керек маған. Но былай үйдің іші өте жақсы. Кәм көп зат сият. Назаттардың бәрін ішіне салып қоя берейін. Так, бізге бүгін скрап деген вообще керек емес, потому что біз бүкіл затты кәм полностью изучать етіп алдық. Все, идеально, идеально. Так, үйдің іші полностью МВК, сырттары буферленді. Так, полдартта металл қол жүрек. И сомен үйдің шаруасы полностью бітті десек болады. Главное, бізді деген полный изучение бар. Алдыңғы видеода біз полный изучать еткен болатынбыз. Енді смело контент жасап, смело рейд ете беруге болады. Манағы үйдегі оружияларды барып алып қайтамын деп те ойлап отырмын. Зато хил скрафтит пимс. Хилдің бәрі бізге керек болады. Опана. Карга шықты оған. Екі грейтпен. Блин. Рыбацкая деревня жоқ, но бірақ манамен лодка көрдім. Негізі бар ғой, халявный. Осы жақын жерлерде жатырды. Вот соны алып, жаймен барып қайтсам да болады негізінде. Так, ондай болатын болса бір азымыз топлеп алайық. Опа. О, жүре ма кет? О, жүрет но. Мен... Кәм өзімнің будущее жасайын деп отырған машинамды тауып алдым, прикиньте. Міне осындай артында осындай фурган болу керек. Мынау енді бытшы шығып отырған түрі. Но мен шығарған кезде әйтеуір сап сау болып шығады ғой бұйырса. Мен лодка тауға баратым каргаға. Енді рыбацкая деревня жоқ. Онда лодка спавн жасайтын шығар енді. Опа, мына жерде бір үй тұр. О, лодка көріп тұрмын, лодка көріп тұрмын. Мына үй маған қызық болып тұр. Бетінші, менде бір идея бар. Так, сетхом 2 на жерге установить етіп кетеміз. Мына жаққа сетхом 2 установить етіп кеттім. Мына үй деген қоршалып тұр кәдімгі, вообще кәм әдемі үй сияқты. Бұйырса будущем келіп, ана хом жасаймыз да, ана үйді рейдетіп тастаймыз по дверям. Опа. Опа, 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 опа. Так, ящиктер орнында, ящиктер орнында. Енді бұл жақта ботлар багнутый ғой, білесіңдер ғой. И поэтому каргада боттар шық. Сол үшін адамдар каргаға көп келеді да. Кәм ботлар ешкімді өлтірмейді, ешкімді атпайды деген құсап. Но бірақ креттер ешқайсы қосылмаған. Ящиктердің бәрі өзі орнында тұр. Соған қарағанда ішінде ешкім жоқ шығар деген ойдамын. Кеттік жаймен лутащить керек. Так, бүкіл компоненттерді лутать еттік, спаун жасаған. Енді бізге қалып тұрғаны крейттерді лутать ету. Ешкім келмейтін шығар деген ойдамын. Лутать етеміз и дамай қашатындай боламыз ғой. Оо, хо-хо-хо-хо. Сэнк юрю-гюрю-гю. Ну, мына заттардың бәрін крафтить аламын, поэтому ешқайсысын алып кетпейтін шығармын. Но калашты алып кетуге қарсы емеспін. Опана. Опана, опана. Базар жоқ заттар беріп жатыр, базар жоқ заттар беріп жатыр. Че-то вообще говно, вообще говно. Так. Әрине өте қызық болып тұр бұл жерде лутар. Кеттік домой.
Манағы ситхом бойып кеткен үйді бар-бір ету керек. Ох, блин. Нағай ұқтан келген бала? Носы осы үйдің адамы емес пе екен? Что-то не понял. Ема шошып кеттің ғой кәм тұрған бойдан. Алдымдан шыққан іс. Опа. Мына жерде біреумен атысқан ол еще. А, не келе атыр мал. Ана үйде тұра ма или мына кибеткіде тұра ма? Қалай-қалай. Мына қазмаған рейдеткізбейді ғой қазір натурмен деген. Мұна малың жаман тигізеді ғой кәдімгідей. Ше болған шығарсың да келмейтін шығарсың енді. Мен редетші шаламын да өзім редетші шалам. Мұна үй маған қызық болып тұр, өте қызық болып тұр. Так, ешкім білмей тұрған кезде. Мұна мал үйде жүр ғой. Жаңа мен атысып жүрген қаз бар ғой. Вот сол келеді қазір мына жаққа. Мына жерде шкаф тұр деймін походу. Ұйықташыш міне. Айттым ғой келеді деп. Прочитал, братишка, прочитал. Так, компоненттер. Ага, компоненттер нормально. Все, мына жаққа кіре алмайды, братишка. Опа, разрывной. Шкаф таптым. Но мына жақта емес екен шкаф. Так, ну ресурс енді алып баратқандай күшті емес екен. Ұйықташ натуре. Все. Мына апталдан ешкім келе алмайды. Все. В общем, застроил весь МВК на туре ворву. Все, енді ешкім кіре алмайды никак. Ну, енді қалай айтсам болады, бомжи екен. Ол походу бар ғой, қасында тұрған бір гнечіс отырған үй. Вот соның ішінен алып кеткен сияқты, ана ресурстардың барлығын. Үйінде деген кәм. Ресурстарды как будто өз таппаған сияқты да, тауып алған сияқты болады. Так, бурчик. Спасибо. Очистное сооружение баратыр бурме фармить етіп кетейін деп шештім одан да. Туда-сюда жүрмей ақ қояйын. Мен үйімді бақыт жатқан жоқ қой мыналар. Хом жасақ байтайыншы. Ойбай, жақын жерде біруді бақыт жетіп отыр кәдімгідей. По-жесткому. Ну, следующий біз болып қалмай қайтеуір. Но үйіміз енді нормальный, крепкий. Все. Азаттарды балқыттық. Нормально. Менің ойымша жеткілікті. Енді мен очисканы ұлтайтып кеткен жоқпын. Пока очисканы ұлтайтып қайту керек болып тұр. Нормально. Так, на кофе салам. Подключаем. И китка не коварех. Игз на очискан тиде захват часога улад. Но брак 15 минут по часу. Он има вахт тратит мир транжа. Он да ерунда. Удан да гаражм салп. Жеймин мешинам да крафтит на остров Тардгарогрек. Или рвутся с яхта жеймин рейдет птигенди. Үйге хом жасаймыз енді. Смело. Давайте үйді строить тек. Үйдің алдына гараж салайық. Осылай шығар міне гаражда.
Так, енді бізге деген машинаға көтерілетін жерді қай жерден салсам болады екен деп ойлап отырмын. Опа. Вот так, вот так. Вот, осылай, осылай. Так, на жерде қазір гаражкының, то есть гаражка қою керек или есік қою керек? Мен емше гаражка қойған жақсы ол. И вот на жерге зат қоямыз қазір, жа машинаның заттары, на жақа энергияның, энергия беріп тұратын заттарды қоят шырмыз, жа аккумулятор, вот солардың барлығын. Жаймен-жаймен крафт ете беру керек онда. О, қызық болайын деп тұр, қызық болайын деп тұр. Так, үйді забормен қоршап тастайық. Үйді еще металға айналдыру керек әлі. Так, заборды осы жерден қойайын. Идеально олады сонда. Все, забор полностью қойылды. На жерде тек қана дырка қалып қойды, но бірақ оны ешкім кіре алмайды. Территорияны әдей үлкен қылып қойдым, қазір үйді үлкейтем ғой. Хорошо, нормально, меша жетпейді. Идеально, идеально. Все, очень хорошо, очень хорошо. Так, бұларға енді маған энергия керек, да? Бұған энергия жасау керек. И потом тағы да не заттар керек екен, мен бұл заттарды бірінші істеп отырмын, поэтому маған өте қызық болып отыр. Так, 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 мыналар деген энергия, энергияның заттары. Аха, аха, бұл заттар керек емес сияқты. Так, мынау керек маған. Солнечный панель керек. Мен вообще солнечный панельмен істеп қоям ба деп ойлап отырмын. Я сейчас чарм, ветрогенераторды бірсі асықпай сатып алат чарм деп ойлап отырмын. Мына затты істедім. Мына жақта еще менде машинаның заттары бар міне. Вот этот, мына затты істеу керек и топовый машинаның запчастары керек. Маған машина, походу, өзін бірінші алып келу керек сияқты ғой, даладан тауып. И арт жағына осындай заттарды крафт етіп қыстырамыз ғой. Главное, үйдің үстіне шығып тек забордың сыртындағыларды атсам жетеді ғой. Бұйырса, мына үстін буфер қыламын ғой. МВК главный. Все, енді машинамен разбираться етеміз. Так, мынау үлкен тұрған осы фургонды разбирать етіп тастай аламын ба екен? Менің ойымша разбирать етіп тастайтын шығармын. Давайте моторын жөндейік. Главное сол ғой. И кеттік ал. Так, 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 заходим, заходим. Заходим, заходим. Ага. Нормально, машинаны осы жерге қоя берейік. Қазір енді полностью жалғап, жалғап, жалғап тастау керек бізге деген. Так, күн қаяқтан екен? Күн мына жақтан ғой, да? Так, менің ойымша күнге энергия беретін шығар. Осылайынан қойып қояйық. Мхм, идеально. И үлкен аккумуляторды қазір үйдің ішіне қоямыз. Так, мынаққа екеуін қойып қояйық, на всякий случай. И бізге жарық беріп тұратын тұра берсін бұл да. Так, опа. Вот, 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 вот. Так, так, так. Опана, опана. Так, так, так. Мыналарды алып тастаймыз. Алып тастаймыз. Шейш, жестко, жестко. Так, енді бізге деген мынаның артына еще мотор қоюға болатын сияқты менің ойымша тағы да бір. Или анандай багаж бар. Так, мынау модуль двигателя. Так, модуль двигателя. Бұл мынау міне мотор. Так, так, мотор қоюға қойыла ма екен? Или пассажирный модуль дейді. Мынау багажник. Багажник. Может багажник қойып қоямыз артына? Так, ішіне кіреміз. Оп. О-хо-хо-хо, барбекю там. Кровать істеп алдым өзіме. Так, так, так. Машина үй. Машина үй. Жестко, да? Ема, давайте енді багажник жасап алайық. Давайте, багажник, багажник. Опана. Вот, вот, самый лучший, мощный, сочный машина болды. Қараңдар. Багажник. Үш строчка зат сияды. И машинаның ішінде тағы да зат салатын екі строчка зат бар. Сонымен бізде 5 строчка как бы үлкен сундук сияқты зат бар. Мынаны полностью жөндеп тастаймыз. Все, турель работает. Жалпы транспорт жестко. Еще кілт жасап аламыз. Вообще идеально.
Чисто тебе клетпен готи, клетпен газдроп, клетпен зундроп, тигиндио. Так, топливо на еще нормально так салкою грек. Все. Менгуемше гаражка просто сол адамға уютный кәм, әдемі олған сияқты. Біздің машина үйіміз жасалды. Ортада тұрған мүшкіға мән бермей қойыңдар. Жаңа кіріп шыққанға шыққан ғо. Бак бұқпалдау дейм походу. Так, кеттік ал онда. Бірінші рейтке. Бәрзат дайын. Сүлешім қат жүреді екен, базар жоқ. Опа, островтың аржанында бір кішкентай үй көрттім жалпы. Біреуіміз даже екеу сияқты. Арғарай мен бару үшін жүзбей мына жерде лодканы алып бара қойын. Мына жақта менде ключ бар ғой. Машинамды ешкім алып кете алмайды. Нормально. Мына қазықтың үйін қарап шығайық. Что за үй? Ар жақта да бір үй болды. Ойбай, ана жерде нормально так үй тұр екен ғой. Ну, один на один металл кебитке сияқты что-то. Мүмкін бірдеңе шығып балар. Так, мына үй зарежный ма екен? Что-то лестницалар тұрғанына қарағанда клан үй зарежный сияқты что-то. Так, біздің машина тұр. Пай-пай-пай, красавчик натуре тұр ғой. Опа, ана кетті. Хорош, хорош. Оу, екінші үш стак. Ох, блин. Неплохо, неплохо. Има на калаштар. Оу, щищ. Не зря, не зря порейдил как бы. Так, снова тран калаш ляхтар поставим. Фуловый лед турганда. Ага. Не, нормальный такой дом. Базар жок, базар жок. Что там такие вид, как там нормально так. Ресурс шарп тасат как бы. Вот к мен, машина ма салпцей на ресурс старт. Сос маня хаварарм. Пай-пай-пай, біздің фургон тұрсын қараш кәм, просто үй ғом ұнау деген үй кәдім бірей. Так. Ааа, ясна. Анау зарежный үй екен. Все, понял. Кеттік онда машинамызға отырамыз. Кетек на жерді. На остров что-то ұнамайтын маған деген. На жақтарға барып қайту керек, на шеттерге қарата. Потом қысты қараймыз сосын. Опа, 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 на-на-на. Опа, на-на-на. Мынау нормальный так машина ғой. Так, так, так. Может, мына машинаны алып кетерім, а, өзіме? Так, аз после рейд-блока келеміз онда. Просто басананың бронированный, вообще идеально олады бізге. Ноп, новый еще. 2300 хапсы бар. Вот, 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 вот. Науға мұны манадан бер тау алмай жүргенім менің деген. Все, бірақ слишком ауыр имана тауларға зорға көтерілет как бы. Хо-хо-хо-хо. Может, осы екі машинатта да тұра берер? Осы үйімізде. Нормально ғой, екі машина болады бізді, да? Давай шешек, екі машинатты талып қояқ. Налар жүндеп тастайық. Ну, если что, там она умно, машина жінді керек, там бірдене керек болатын болса, тіке-тіке маған хабарласындар. На жақта гараж бар, бәрін сықитамыз. Опа, опа, так, ну, алды қайсы, арты қайсы мынаның деген. Мен ойымша алды мынау болу керек, мен сары да. Так, иә, алды сары. Так, ондай болатын болса, мынаны алып тастаймыз и мынаны қоямыз осында. Да. А багажымыз сыймайды да бізде мына жерде, да? Багаж сыймайды, иә. Артта мотор тұр ғой енді. Моторда топовый, топовый заттар. Бәрі жестко жасап тұр. Вот, 100%-тен. Все идеально, просто идеально. Ол жақта бір чорттың үй тұр ғой. Что за шорт? Ананың үстінде де заттар тұр. Жаңа мына айналып келіп пулікпен атысып жүрген қаз үш жерлерден келіп жүрді жаңа бар ғой. И менің ойымша осы жақтардың, осы үйлердің біреуінде тұруы мүмкін ол деген. Костер тұр. Костер қолданбаған. Просто қойған костерді. Не, мынау, мынау однозначно жаңа қаздың үйі сияқты что-то. Опа, на, үстінде калашпен атып жүр. Так,
Ол қазір мен рейдетсем келу керек олында мынау калашпен отырған адам. ЛРК еще. Бір-бірімен отыс отыр походу бұлар. Так, есігін бір проверка жасау жүрек, есігі фуловый просто. Так, ондай олатын болса бізге сиха ракета керек қазір. Так, менің үйімнің үстінде тауда ана жерде адамда жүр. Опа! Мхм. Скоростной ракета керек, блин, маған. Жат, братишка, натуре. Ну, екі қазы кем ғой, маладан бері атып жүрген өздерінше. Саулшы, братишка, натурина. Жынды кем ғой, мыналар, жынды кем ғой. Че, не ожидали, да, кукеслер сүнде жүретін? Ой, малдар, ой, малдар. Дзык-дзык спать, хо, дзык-дзык спать. Все, скоростная ракета. Если что, келсеңдер, ал скоростная ракета, биттеріңе жаустырам. Манағы үйді бар, бақтететін, менде енді сиха бар, смело бақтетем. Очень странно. Меніңше осы жерден ұрай беретін шығармын. Кеттік ал. Потолоктан радиотек көрек. Қай жерде лут емес. Пацаны, пацаны. О, хима. Чего? Серьезно? Серьезно? Что за дом мынау? Ема, мен жаңа қаздардың үйі ме деп ойласам. Прикиньте, олардікі емес болып шықты. Ана полный лутовойын аштым ғой мен екі сихаме. Походу соған қарағанда ана полный лутовойы ақапталдырында тұрған есіктер просто проход шығар, кәдімгі есік келетін. Ох, ема, мынаны кім тастап кетіп жүр? Так, мынаны онда мен лутовойымнан іше салып тастайын. Ана жақта үй бар, соны рейдетейінші қазір. Так, так, менің үйім қайда кішкентай? Вот менің үйім. Все, жестко. Просто жестко. Ема кәм. Қасыңа үй тасқа тетіп жүрген қызық екен. Ішінде бір жақсы, ішінде спальнигі бар. Еще салатын заттары бар. Вот, мен осы үйді бақтетіп сағым келіп тұр. Бұл үйдің үстін шығу үшін маған машина керек кәм. И ракетамен төртеуін осылайынан. Опа. Ема, чё за... Что за гигант үйлерді бақтетіп атыр? Мен деген айналып келіп. Вообще ішінде дымы жоқ. Не, что-то рейд не везет. Что-то не везет. Так, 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 домой перешли, домой пришли. Мал на туре. Жынды кем оно? Менің машинам бұтыш қылып тұсадың ғой. Просто кайф надо мешнеме. Еще артта деген костер жанып тұр, комфорт ұрып тұр кәдімгідей. Өзі үйімде кәдімгі барбекю жарит етуге болады даже мына жерде. Қараңдар. Просто барбекю жарится. Комфорт пен природада кәдімгі дина. Жарим, жарим, жарим жылқының етін. Базар жоқ, базар жоқ, тәтті екен. Машинамен шығып бір природаға шықпайтқаннан кейін город бандитов шаһарына кеттім. Үй баратқанымда өзімнің бұрынғы үйімді кездестірдім. Ат қорасы бар. Оны уже рейдетіп кеткен екен. Но бірақ ішіне бір адам заселиться етіп алған. Мен өз үйімді қайтадан өзіме алайын деп өз үйімді өзім рейдетейін дедім. Походу бұл машинамызбен прощаться етеміз. Неге десеңдер, мына машинамен жүріп үй іздеу, ну, қиындау, если шыны керек. Ал рейдетін үйлер өте аз, поэтому коптер сатып алайын қаз бандиттен. Мынау кімнің үйі екен? Что-то бір таныс үй да, бір таныс үй. Мынау мен конюшнямды кәдімгі жестко застроить етіп алған ба, не істеген? Походу да, ішіне тұрып алған ба өзі кәдімгідей.
Ох, блин, эрегоса. Я өзімнің лутовойын білем ғой, қай жерде екен, как бы. Өзімді өзім бақыт етейін бе? Ема вообще хаха олайын деп тұрған ода болатын болса. Қай жерде лутовой екен білем ғой, вот менің лутовойым міне. Жалпы үйім гнитсіз отырған жоқ. Мынаның бәрін анау деген кәдімгі. Мен үйімді рейдеткен адам застройки етіп алғанда бұл үйді полностью. Жалпы идея бар, бұл үйді бақыт етіп тастауға бар ғой. То есть өзімнің үйімді өзім бақыт етуіме. Кеттік ал. Ема кәм қызық екен. Өзің үй саласың бірінші, осы үйді сал, бірінші видеоңды түсіресің, и потом серверден шығып кетесің, сені бақыт етті, сенің үйіңе біреу тұрып алады. И сенің үйіңді жосықсына застройки етіп саған, и сен тағы да дамайсың да, үйіңді тауып аласың, и оны рейдетесің. Ну, мен вообще өте қызық контент, как бы. Ана жақта ПВО, имам, мына үйдің адамы онлайн болса, қазір келеді маған. Опа. Опа, вот мен өлтірген қаз. Мен өлтірген қаз, нада, аха. Так, на жерде енді менің заттарым шығар енді чисто, да? Но бірақ менде деген бұндай топ сеттер, кәм, жоқ заттар болған жоқ енді. Жоқ, жоқ. Бұл как бы мен үшін ойнап, маған просто ресурстарды жинап берді ғой, братишка, в общем айтқанда. Ну, красавчик, конечно. Красавчик, молодец. Так, самый важный заттар даламыз, ондай олатын болса, и фокус-фокус на туре. Бұйырса қолым тиіп алса, сен алып кетермін. Хорошо. А так мен коптермен кетіп баратын. Просто рейд жасауға үй табу өте қиын. Вот, коптермен другое дело, как бы, бар ғой. Бүкіл обзор ашылады. Опа, на жерде менікіндей машина. Опа, шкафтан шықтық. Идеально. Как будто үйіндегі ресурстарын алып кеткен сияқты бір жерге. Төрт сиха жалқы емес, как бы бұндай үйді просто так чекать етіп кетуге. Жалқы емес, жалқы емес. Нормально. Опа, нан үйінің алында изучательный стол тұр. Онда бұл онлайн ғой. Қалайсың, родной? Как раз төрт сихан бар еді. Қайқа жұмсарымды өле алмай жүрген. Опа, опа. Что-то вижу, что-то вижу. Лутовой им на жерде, походу. Еще верстак, блин. Блин, блинский. Не, үйлер кездестіріп отырмын мен, оны зат мынау деген. Тұра тұршы кәм. Так, мынау металл, да? Так, металл, металл. Мынау үшін алға қарата кіретін. Вообще түсініксіз үйлердің бірі. Опа, еще біреуді өлтірдім мен. Опа, нағазы кеңді өлтірдім ғой. Ема, шверсакты бірге қойып саған болмаған екен. Алло, лут қайда, ей, лут. Онда мына жақтарда болып тұр ғой. Блин. Мынау даланкі яры. Опа. Не, походу бұда нычка. Бұл адамда походу нычка. Мына буфердің артында сияқты что-то. Ема. Но жаңағы лутовой, но проходтар. Мынау қайық. Мынаны бөрі етіп тастаймын ау деймін. Осының артында сияқты что-то. Біреуді естідім бәсе. Ох, блин. Сау, лучше, братишка, натуре.
Как раз осы взрывчатка жетпей жатыр еді ғой маған деген жаңа. Все, последний на тесіктер тесеміз и болды сонымен. Бәле болдыңдар ғой, жан жақтан келе беріп натуре, ё-моё. Последний ракета, на стенкінің артында бірдеңе болса болады, болмаса болмайды. О, мына дала екен ғой. Ай, ема. Давай, давай, Нивар. Ема, ана, бәрі дала просто. База жоқ, рейдерман ғой мен деген, просто орога. Лестница бар, нормально, нормально. Мана бұлар онлайн болды. Братишки спит дейсің ғой, да? Мен келем дегенше бұлар офлайн шығып кеткен бір екен те. Ох, ема, чуть не умер. Опана, опана. Охо-хо. Плюс ракеты. Так, шкаф вот. Лутовой керек бізге, главный лутовой. Как бы и так ясно, вот негізі бұндай ресурс үйлерінде болатын, но бірақ ойламаппын, бұлар үйлерінде онлайн, а, офлайн кетіп қалатындарында. Мен ойлайдым. Әлі үйлерінде отқан шығар. Қазір маған меша істеді ғой деп. Тек екі жақтан кіре қоятындай. Походу. О, екіншісі міне жатыр. Крафтеткен сихама рейд еттім. И еще сверху оккупация еттім, как бы. Так, так, так. Видеомыздың соңына келдік ал. Не дегенмен енді бүгіндік өзіміздің идеямыз полностью жасалды. Машина үй. Манағы бір машинамды анаққа қалдырып кеттім. Мынау енді главный машина ғой, енді ең біріншісі. Поэтому бұны ешқа жібермеймін. Коптарымыз бар, үйіміз салынды. Полностью бәрі салынды. Картадағы көршілерімнің барлығын рейд еттім. Менің ойымша бүгіндік цель барлығы жасалған сияқты. Так, машинамыз жүндеп жүрегенді.